Баршаңызға сәлем, достар. Бүгін біз сіздермен баршамыздың үйімізден табылатын лавр жапырағы жайлы керемет құпияларды ашатын боламыз. Маңызды ақпараттарды жіберіп алмас үшін видеоны соңына дейін қараңыз. Және қазақша контентті қолдап, лайк басып тіркеліп кетіңіз. Халық медицинасында қолданылатын хош исті қоспалар сондай-ақ үй косметологиясында да өте тиімді болып табылады. Бүгін біз лавр жапырағы секілді танымал табиғи шаш емшісі туралы айтатын боламыз. Ал енді шашқа пайдасы жайлы айтатын болсақ, лавр жапырағы бұл түрлі органикалық заттар мен минералды заттардың бай көзі болып табылады. Бұл өсімдік құрамында ақуыз, көмірсулар және липидтер жеткілікті 7-6 грамм, 48-7 грамм және 8-4 грамм. Бұл диеталық талшықтар керемет тоймаса. Дегенмен лавр жапырағының негізгі құндылығы витаминдер мен минералды тұздар болып табылады. Өнім фолий мен пантоген қышқылдарының, рибофлавиннің, А дәрумені мен аскорбиннің жоғары деңгейі бар болып, басқа да дәрумендеуіштердің арасында ерекшеленіп отырады. Хош иісті жапырақтар тікелей темір, мырыш, марганец, кальциймен толықтырылған. Олардың көп бөлігі калий, фосфор, йод, магний, мыс, және селен. Лавр жапырақтарының химиялық құрамына қарап, бұл шаштың және ең алдымен әлсіреген тамыры бар жіптер үшін неге пайдалы екенін түсіну қиын емес. Сонымен қатар дәмдеуіштердің әр компоненттері талшықтардың сауықтырудағы ерекшеге байланысы зор. Лавр жапырағы құрамындағы минерал заттар метаболикалық реакцияларды қалыпқа келтіреді, шашты нәрлендіреді, оларды бүкіл ұзындықта күшейтеді. Бұл мырыш, мыс, селен және кальцийдің еңбегі болып табылады. Ал аскорбин қышқылы әр шаштың икемдігі мен икемділігін қамтамасыз ететін коллаген синтезін ынталандырып отыратын болады. Лавр жапырағының маңызды құрамдас бөліктері Б тобына кіреді. Олар бөлінген ұштарын жояды, ал ретинолмен бірге ұйқысыз шаш шамдарын оятады. Бұған қоса олар бас терісін тоңайды. Танинде шаштың өсуін жеделдетеді, қан айналымын қалыпқа келтіреді, бұйралардың тамырларын күшейтеді. Эфирлік сығындылар жіптердің қорғауына, шашты күресу, оларды бас терісін қажетті биологиялық белсенді заттармен қамтамасыз ету, сыртқы факторлардың агрессивті әсерінен шашты қорғауды қамтамасыз ету қызметін атқарады. Лавр жапырағының органикалық қышқылдары ластанудан майдың артықшылығын тазартады. Сондай-ақ теріден токсиндерді тесіктер арқылы кетіреді. Осылайша лавр жапырағы шашты жоғалтуды тоқтату және толық тоқтату, қайызақты кетіру, шаштардың нәзіктігі үшін тамаша құрал. Қоршаған ортаның жағымсыз әсерінен, кептіру кезде ыстық ауа кептіргішті, жиі бояу кезінде зақымдаған құрылымдардың қалпына келтірілуі. Бірақ косметикалық өнімдерді енгізуге кіріспес бұрын негізгі ингредиент лавр жапырағы болып табылады. Шаш күтімі процедурасында сіз оны дәмдеуішке аллергия жоқтығына көз жеткізуіңіз керек. Құлағыңыздың нәзік терісіне бірнеше литр сорпасын немесе инфузияны енгізіңіз. Жарты сағат күтіңіз. Егер тітіркену, қызару, бөртпе, қышу болмаса, лавр жапырағын қауіпсіз алып, шашыңызға қолдана берсеңіз болады. Майлы шашқа 100 грамм сірке суын және 3 үлкен лавр жапырағын қолданамыз. Лавр жапырағына уксусты құйып, беті жабық күйінде бір тәулікке қойып қоямыз. Тәулік өткен соң дайын болған инфузиямызды алып, сумен бірге бір араластырамыз. Дайын болған соң бас терісін сол сумен шаямыз. Бұл бастағы қатты майланатын және шаштардың майлануын жақсы кетіретін әдіс. Ал шашыңызда қайызғақ мазалайтын болса, 5 лавр жапырағын алып, 1 литр су құйып, оны қайнатамыз. Бір қайнатып болған соң отты өшіріп, бір ыдысқа құйып, оның бетін жауып, кішкене суығанын күтеміз. 1-2 сағат өткен соң біздің дайын болған суымызбен басымызды жуып болған соң сол сумен шаямыз. Жақсы нәтиже алғыңыз келсе, шамамен 1 сағаттай арқасынша шаймай күте тұрыңыз. Шашта сірке болып мазалайтын болса, 50 грамм лавр жапырағын аламыз және оған 400 мл су құйып, оны жай отта қайнатамыз. 100 граммға жеткенге дейін жай отта ақырын баяу қайнатып күтеміз. Сосын қайнатпаны шаштың түбіне жағып шығамыз және 3-4 сағатқа қойып қоямыз. Одан соң жақсылап сумен шаямыз. Кейде бұл процедураны бірнеше рет қайталау керек болады.
бірақ көбіне бір жасағанан жақсы нәтиже көрсетеді. Пайдалы ақпарат алған болсаңыз, каналыма подписаться етіп лайк басып кетіңіз. Назар аударғаныңызға рахмет, деніңіз сау болсын.